көз адамның ішкі жан дүниесінің айнасы деп қайтпаса айтпаса керек олай болса көздің түсіне қарап адамның мінезін анықтап көрсек сұр көз иесі ақылды және шешімді дұрыс қабылдай біледі қиындыққа тап бола қалса қашпай бірден шешім табуға кірісіп кетеді тек ақылына ғана сенім артатын жандар бұл адамдарға айналасындағылардың барлығы да қызық болып көрінеді махаббат пен мәнсапта да жолы жиі болады көк көздің иелері өте эмоционалды сезімтал романтик жандар түс шолпан түс планетасына сәйкес келеді олар сергіне ес түссіз ғашық болады және өзіне дәл солай ғашық етеді олардың не ойлап тұрғанын анықтау мүмкін емес әрдайым әділдікті жақтайды қулығы да баршылық кемшілігі деп тәкаппарлығын айтуға болады қоңыр көз иесі табиғатынан сезімтал өте ақылды тартымды келеді бұлар өте темпераментті жандар адамдарға тез өкпелеп ренішін жүзінен байқатып артынша жылдам ұмытып кетеді кемшілігі деп қырсықтығын айта аламыз астролог мамандар қоңыр көзді адамдардың ашық жарқын келетіндігін кез келген адаммен жылдам тел табысып кететіндігін айтады бұл адамдар айналасына ғашық болып жүреді күлгін түсті елері, күлгін көздің иесі сирек кездесетін талантты жандар олар қарсы алдында тұрған адамның ойын оқи біледі әртістік қабілетке бейім кез келген шығармашылық көзбен қарайды мұндай сарыға ұқсас түстегі көздер сирек кездеседі арам ойыңыз болмаса бұл адамдармен сөйлесу рахат сезімін сыйлайды жасыл көздің иесі нағыз нәзік жандар таңдаған жандарына әрдайым адал болады шын сүйеді достары сенімділігі мен мейірімділігін ерекше бағалайды Дұшпандар қатты мінезімен айтқан орындамай қойғаннан қатты қорқады сергін өте жақсы тыңдайды үнемі ұтымды пікірлер айтады өздері басқарып отырған кез келген істі мінсіз етіп орындай алады Құрмет көрермен сіздің көзіңіздің түсі қандай